Түркістан облысы, Жетісай ауданы, Жетісай қаласы, номер 7-ші тұран мектеп-гимназия коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 11-ші сынып оқушысы Исан Эльвира. Елімізде болып жатқан оқиғаларға байланысты үйде отырмын. Уақытымды құр өткізбей, Абай Құнанбайұлының өлеңдерін жаттау үстіндемін. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып, аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сыя ма, ойлаңдаршы, өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікте көңіл бөлмей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей? Міні қайда екенін біле алмассың, терең ойдың телміріп соңын ермей. Дүниеге дос ақыретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей орныға алмас. Дүниеге ынтық, махшарға амалсыздың иманын түгелдеуге аузым бармас.